30 қыркүйек әділет органдары қызметкерлерінің күніне мерекесіне орай Спартакиада өтті. Алты командаға қатысқан турнир тартысқа толы болды. Спартакиада әртүрлі спорт түрлерінен болды. Бұл әркімге өз таланттары мен қабілеттерін көрсетуге мүмкіндік берді. Өйткені әр спорт түрінен тыңғылықта дайындалған қатысушылар алаңда барын салды. Жарыс қорытындысы бойынша жалпы командалық есепте бірінші орын және жеке сот орындаушылар өңірлік палатасының командасы, екінші орынды әділет департаменті иеленсе, заң консультант палатасы үздік үштікті түйіндеді. Әділет қызметкерлері күніне ойластырылған Спартакиада тек спорттық іс-шараға емес, әріптестер үшін кездесуге арналған және тәжірибе алмасуға мүмкіндік болды. Бұл Спартакиада көздегенде осы. Әділет департаментінің қызметкерлерімен және де оған қарасты адвокаттар, нотариустар, жеке сот орындаушылар және де сот экспертизасы және де заң қызметкерлерімен бірге, консультанттармен бірге бүгін біз әділет органдарының мейрамына қарсы осындай спорттық ұйымға өтіп жатырмыз. Бұл жерде бірінші футбол және екінші волейбол және арқан тарту және де тас көтеру төрт спорттың түрімен өткізіп жатыр.